Жаңа маусымда өздеріңізбен қайта қауыштық. Қайырлы таң, қазақ елі. Эфирде Ақсау, тізгінде мен Ерлан Мұқан. Дәл қазір біз Қарағандыдағы Спасск әскери оқу-жаттығу полигонындамыз. Мұнда Арми 2022 ойындары өтіп жатыр. Қымбатты көрермен, бұл сайысқа әлемнің 10 мемлекетінен үздік жауынгерлер қатысқан. Кімнің асығы алшысына түседі, алдағы 20 минутта баяндаймын. Сегізінші халықаралық армия ойындары 12 елдің 30 полигонында өтті. Армия халықаралық ойындары 2022 бағдарламасы далалық, әуедегі және теңіздегі жауынгерлік машықты көрсету бойынша 34 байқаудан тұрды. Қазақстандық әскери қызметшілер 7 байқауда бағын сынады. Олардың үшеуі ел аумағында өткізілді. Тактикалық мерген сайысы былтырдан бастап армия ойындары тізіміне енгізілді. Әскерилер арасында олимпиада есептелетін додаға тек үздіктер қатысады. Арнайы мақсаттағы барлаушылар бәсекесі өткен жылы Ресейде ұйымдастырылған еді. Биыл Қазақстан қабылдады. Тактикалық мерген бәсекесіне 9 елден 60 әскери келген. Олар 7 күн ішінде шынайы соғыс алаңына келтірілген түрлі тапсырмаларды орындады. Жарыстың бірінші күні әрбір қатысушы біліктілік кезеңінен өтіп, өздерінің қаруды меңгерудегі кәсібилігін көрсетті. Нөмірі бірінші ату алаңында әскерлер 4 позицияда тұрып, тапанша мен автоматтан ат жүргізді. Сәйкесінше қашықтығы әртүрлі. Атыс тек әр шартты қорғаныс аймағындағы белгіленген қызыл жолақта өтеді. Егер одан асып кетсе, қосымша айып уақыты қосылады. Тек ол емес, қаруды дұрыс ұстауды және қорған саймағындағы қабырғаға оқтың тимеуін төрешілер қатаң назарда ұстады. Соған сай бағалады. Дене дайындығы да қажет, және де психологиялық тұрғыда біраз өзін ұстай білу керек. Ана нысаналарды бақылап таба білу керек. Бұл және де бұл жаттығуда барлық нысана бір реттен көрінбейді. Арлық нысана белгілі бір бұрыштан көрінеді. Сондықтан жауынгерлер бұнда тек қана ату емес, және алаңға қарап нысананы таба білу керек. Бәсекені бірінші Беларусь жауынгерлері бастады. Алғашқы болғанмен тізімде бірінші орынға жайға салмады. Үшінші болып мергендік сайысына түскен қазақ жігіттері нысаналардың барлығын сұлатып бірінші орынға шықты. Біздің жігіттерді өкшелей Ресей мен Өзбекстан және Қытай елінің командалары екінші және үшінші орынды бөлісті. Біліктіліктен өтпеген әскери қызметші келесі кезеңге өтпейді. Сондықтан бірінші этап өте маңызды. Біздің жігіттер өздеріне берілген қарудан оқ атып тексеріп жатыр. Біз бұл жарысқа 3 ай дайындалдық. Командамыз жеңеміз деп келді. Әрине, әр құрама жеңімпаз болғысы келеді. Бар күшін салып, кәсіби шеберлігін, психологиялық даярлығын көрсетері хақ. У каждой команды, я думаю, такой настрой, чтобы... Беларусь пен Армения, Тәжікстан және Вьетнам сарбаздары да орта және алыс қашықтықтағы нысананы дөп көздеп, жақсы дайындықпен келгенін көрсетті. Бүгін біз нөмір 4-ші ғимаратты тазалау және оны қорғаныста ұстап тұру жаттығуын орындадық. Бұл жаттығуда негізі бір-бірімізбен үйлесімділік болып табылады. Біз оны жаттығудағыдай нәтижелі орындадық деп ойлаймын, және оны алдағы уақыттарда көрсете жатар. Барлық нысаналар басқа жаттығуға қарағанда алыста орналасқан, сол жағынан кішкене қиындықтар туғызды, бірақ біз жаттығуда бұның бәрін 100%-ға дайын болғанбыз. Сайысқа алғаш болып қатысқандардың арасында Мали Республикасы бар. Құбылмалы ауа райына қарамастан команда мүшелері өздеріне жүктелген міндеттерді орындауға тырысты. Қырағылығын көрсеткенімен шапшаң болмай шықты. Бірінші кезеңнің жеңіс тақтасында Мали соңғы болып жазылды. Біз халықаралық армия 2022 ойындарына тәжірибе жинау үшін келдік. Мен үшін бірінші кезеңнен бастап қиынға түсті. Қалған сайыстарда да біраз қиындық болып жатыр. Доданың қызығы екінші күні басталды. Жаралы жауынгерді эвакуациялау деп аталатын бірінші кезеңнің екінші жаттығуы. Қатысушыларда есеңгіреткен анық. Сценарий бойынша оқ қарша бораған ұрыс алаңынан жаралы жауынгерді алып шығу мергендерге қойылған күрделі талаптың бірі ғана. Сарбаздың орын алмастыратын 80 келілік ауыр жәшікті 15 метрге дейін сүйреп апару керек. Командалардың ішіндегі тек Мали Республикасының жауынгерлері сылбырлық танытты.
получаем много. Осындай сайыстарға қатысу арқылы көп тәжірибе жинаудамыз. Әскери істі дамытуда, біліктілікті шыңдауда ешқандай шек жоқ. Сол себепті сайысқа тек биыл ғана емес, тұрақты түрде қатысамыз деп ойлаймын. Ең қиыны сол аралықта 50 және 300 метрдегі 23 нысананы жою қажет. Сонымен қатар санаулы секундта тар саңылаудан тапаншамен оқ атып 30 метр қашықтықтағы 18 нысанаға дөп тигізу шарт. Тек ол емес, гранатамен тағы 2 нысананы жояды. Тапсырманы орындау кезінде команда мүшелері калибрі 9 мм-ден кем емес автоматты қолданады. Қатысушылардың ұпайы уақыт көрсеткішімен атыс дәлдігі және қауіпсіздік талаптарын сақтау негізінде бағаланды. Ғимараттың ішіндегі іс-әрекет ол өте қиын, өйткені қауіп жан жақтан төнеді, сондықтан да жауынгерлік жұп мұқият болу керек. Әрбір бұрышқа толықтай шықпай қарап, нысаналарды жойып, ары қаратай жылжи білу керек. Екінші жаттығудың қорытындысы бойынша бірінші орынға Қазақстан мергендері ие болса, екінші Өзбекстан, үшінші орынға Қытай Халық Республикасы табан тіреді. Босаңсуға әлі ерте, себебі әр елдің үздік мергендерін алда әлі үш кезең күтіп тұр. Барлық командалар жоғары деңгейде дайындалған. Өткен жылға қарағанда деңгейлері жоғарылады. Алдағы уақытта қатысушы командалар саны көбейеді деп ойлаймын. Оқыптылық және максималды тұрғыдағы зейінділік бұл сайыста қажет болған басты қағидалар. Қатысушылар кішкентай терезе саңылауларынан 3-тен 30 метрге дейінгі қашықтықта орналасқан 18 нысанаға оқ атуы қажет. Былайша алғанда үлкен әрі қашық емес, алайда кішкентай терезелерден нысаналарды тауып оған дәл көздеу екінің бірінің қолынан келе бермейді. Жай емес, қозғалмалы нысаналар да бар. Сондай-ақ, бұл ретте уақыт та шектеулі. Тактикалық мерген сайысының бірінші кезеңінде қорғаныс деп аталатын соңғы жаттығу осымен ерекшеленеді. Жауынгерлік жағдайда барынша жақындатылған сайыста курсанттар да бақ сынады. Соның бірі Соман Мерәли, Тәжікстан Республикасының намысын қорғап келген. Жауынгерлік жағдайға жақындатылған ерекше атмосфера. Осындай жағдайда оқ ату қаруын бірінші рет пайдаланып отырмын. Мен үшін бұл үлкен тәжірибе. Нақты нәтиже көрсеттім деп ойлаймын. Алдағы уақытта әлі де жақсылап дайындалып, біліктілігімізді шыңдауымыз керек. Бірінші турдың соңғы сынында әскерилерге калибрі 9 мм-ден кем емес тапаншалар берілді. Төреші уақыт көрсеткішімен атыс дәлдігі және қауіпсіздік талаптарын сақтау негізінде бағалады. Жалпы сайысқа қатысушылар тактикалық және оқ атуда жақсы нәтиже көрсете білді. Аталған кезең тартысты әрі қызықты өтті деп айтуға болады. Бірінші кезеңнің жалпы қорытындысы бойынша бірінші орынға Қазақстан Республикасының офицерлері ие болса, екінші Қытай мемлекетінің жауынгерлері, ал үшінші орында Өзбекстан командасы місе тұтты. Спасктегі екінші атыс алаңы. Мұнда командалар екінші кезеңнің тапсырмаларын орындап жатыр. Сынақтың ережесі былай. Жауынгерлер жұп болып әрекет етеді. Шұғыл түрде ғимаратты шартты жаудан тазартады. Офицерлер тез әрі мінсіз әрекет етуі керек. Қолдарына ұстаған әр жәшіктің салмағы 25 келі. Жаттығу кезінде әрбір жауынгер 50 кг салмақты көтеріп жүреді. Талабы солай. Өйткені мықтылар бәсекесі осылай өтеді. Ғимаратқа тікелей кірмес бұрын қатысушылар алдымен қарсыластың бетін қайтару үшін гранатаны қолданады. Арбитр оны да назарын алып бақылап тұрады. Әрбір дұрыс орындалған әрекетке ұпай жазылады. Жарылыстан соң қос жауынгер бірден ғимараттың ішіне кіреді. Бұрыш-бұрышта шартты қарсыластар жасырынған. Оларда қатысушылар тактикалық басымдық қағидасына сай тапаншамен атып көздерін жоюы шарт. Яғни бір нысананы ату кезінде екінші қарсыластың көзіне көрінбеуі тиіс. Бұл қатысушыларға қиынға соқтырды. Өйткені сын сағатта өзіне ғана емес, серіктестерінің өміріне де жауапты болады. Серіктесіммен тым жақын жүріп, жаттығудың барлығын тар жерде орындау қиын болды. Өйткені сенің дұрыс емес жасаған бір қимылың өте қауіпті болуы мүмкін. Барынша сақ болуың қажет. Төрт бөлмелі үйдің ішінде барлығы 10 нысана бар. Тек ол емес, оған қоса ғимараттың кішкентай терезесінен қашықтығы 300 метрде тағы бірнеше шартты қарсыластың сұлбасы көрсетілген. Оны да сұлатып түсіру керек. Жаттығуды орындау кезінде төрешілер ғимарат ішіндегі жауынгерлердің қасында жүріп, олардың қауіпсіздік ережелерін қатаң сақтауын қадағалайды. Өйткені жұппен жұмыс кезінде олар қаруды қауіпті аймаққа бағыттамауы шарт.
Біздің жігіттер үлкен тәжірибе жинақтауда. Қателіктерді ескере отырып, алдағы уақытта өз жұмысымызда міндетті түрде қолданамыз. Осы екі кезең барысында тактикалық тәжірибе жинақтаумен қоса достарды таптық. Үй-жайды жаудан тазартқаннан кейін жауынгерлер сол бекінген орнының қорғанысын ұстап тұруы керек. Қуыс жерде тапаншадан оқ атқан соң саңылау терезеден көрінген 16 нысананы автоматпен атып түсіру керек. Екінші кезеңнің нәтижесі бойынша Қазақстан Республикасының командасы бірінші орынды бермеді. Қытай Халық Республикасы екінші, Өзбекстан құрамасы үшінші орында тұр. Бұл тапсырмада жауынгерлерге барлығы 30-ға жуық нысана берілген. Оның 22-сі темірден, қалғаны қағаздан, әрине жылжымалы және алыс қашықтан көзге әрең көрінетін нысаналар бар. Бұның барлығын бұлар дөп көздеп атып құлатуы тиіс. Жарыстың төртінші күні сарбаздардың бойынан шаршауды көрмейсің. Бабы келіскен тұлпардай, алысқанды албұрардай көрінеді. Сонымен екінші кезеңнің үшінші тапсырмасын орындауға бұйрық берілді. Қатысушылар мұнда да жұппен жұмыс істейді. Өйткені торуылдау кезіндегі атыс тактикасын іске асырады. Уақыт шектеулі, 10 минут ішінде аяқтауы тиіс. Әзірге мүлт кеткендер жоқ. Жарысқа барлық мемлекеттің командаларының да тыңғылықты дайындықпен келгені байқалып тұр. Дегенмен жеті түрлі жарыстың төртеуінде әзірге Қазақстан құрамасы көш бастап келеді. Өткен жылы біздің құрама командамыз үшінші орында болдық. Бірінші орында Ресей, екінші орында Қытай мемлекеті болды. Біз өзіміз негізі жақсы нәтиже көрсетуімізге болар еді. Кішкене біз технический жағынан жағдайлар болмай қалды. Біз соның барлығын осы жылы меңгеріп, керекті арнайы құралдар, қару-жарақты қамтамасыз етіп, осындай қазіргі көрсетіп қан нәтижеге жеттік. Жеребе бойынша бірінші болып іске кіріскен Беларусь жауынгерлері әрине жылдан бастағанымен нысананы көздеуде қателікке бой бергені белгілі болды. Ал ресейліктер старт берілісімен ақ оқ дәрі жәшігін бірден көтеріп алып кеткен. Бұл ережеге қайшы. Ал қытайлық және вьетнамдық жауынгерлер нысананы көздеуде мерген екендігін көрсетті. Алайда жылдамдық жетіспеді ме, тапсырманы 3 минутқа жуық уақыт ішінде аяқтады. Армения мемлекетінің жауынгерлері торуылдау кезіндегі атыста осалдық танытып сәтсіз нәтиже көрсетті. Мемлекетінің курсанттары да нысанадан қиыс кетті. Берілген уақыттан асып жарысты аяқтады. Ендігі кезек алаң иелерінде. Қос жауынгер әдегенін ақ өздерінің кәсіби екендігін көрсетіп, бір жарым минутта барлық нысананы түгел құлатты. Жарыстың рекордын қойды. Қасырма қайырмай болмайды ғой. Шығырым өзінің бетегілері бар деген сияқты. Дегенмен енді орындады деп ойлаймын. Енді бір орында тұратын нысана бөлек, қозғалмалы, яғни жылжымалы нысаналар да бар. Бұл жерде қалай болып жатыр ату? Қозғалмалыға қарағанда әрине оңайлақ болды. Қозғалмалы енді жоқ қиындау бар. Дегенмен оның өзінің нүктесін алу керек, сол нүктеге атып жатыр. Біздің жігіттерге негізгі қарсылас ретінде Қытай және Өзбекстан құрамасы болды. Алаң қожайындарынан соң өзбек офицерлері жарысты бастады. Бірінші жұп алыс қашықтықтағы нысананы көздеуде көп уақытын жіберіп алды. Бір этапларға келедіген болсақ, әрбір этап мұқият ойластырылған, ұйымдастырушы тараптың жұмысына жоғары баға берем. Әр кезеңнің өзіндік қиын тұстары болды. Дегенмен тыңғылықты дайындалып келдік. Бұған дейін Ресейде өткен жарысқа қатыстым. Ол кезде біз төртінші орынмен қайтқан едік. Мұндағы сайыс алаңы жоғары деңгейде жасақталыпты. Қазақстанда сарбаздарға арналған отбасы мен бейне қоңырау қызметі енгізілді. Қорғаныс министрі генерал-полковник Руслан Жақсылықовтың тапсырмасымен әскери борышын өтеп жүрген сарбаздар ата-аналарын көріп тілдесуі енгізілді. Десанттық шабуылдау құрамасында өткен пилоттық телекөпір қарулы күштердің барлық әскери бөлімінде өткізу орынды екенін көрсетті. Бірінші бейне байланысқа әскери бөлімнің басшылығы, мерзімді қызметтегі жауынгерлер және олардың ата-аналары қатысты. Бағдарламаға 30-дан астам абонент қосылды. Отбасы мен бейне қоңырау телекөпірі кезінде сарбаздар өздерінің жақындарын көріп, әскери қызметтен алған әсерлерін және меңгерген әскери дағдылары мен жетістіктерін бөлісті.
Алматыда парашюттік көп сайыстан қарулы күштердің чемпионаты өтті. Жарысқа құрамында 40 спортшысы бар 7 команда және жеке біріншіліктен іріктелген 5 әскери қатысты. Көк тарландары парашютпен 160 рет секіру орындады. Бұдан басқа спорттық кәсіби жарыстар бағдарламасына Калашников автоматынан ату, 100 метр қашықтықта еркін стилде жүзу, жеңіл атлетикалық кросс сондай-ақ спорттық бағдарлау көрді. Жеке жарыстағы көпсайыс бойынша аға лейтенант Александр Авдиенко чемпион атанды. Түркияның Байрактар Макина компаниясы су жаңа ұшқышсыз ұшу аппаратын таныстырды. Тамыздың 30-ы Samsung қаласында ашылған TechnoFest авиациялық ғарыш фестивалінде қуатты қызыл алма аппараты дүйім жұрттың назарын өзіне аударды. Өйткені дрон бұған дейінгі шығарылған нұсқаларына қарағанда жылдам әрі қуатты қарумен жабдықталған. Құрастырушылардың айтуынша, қызыл алмаға жартылай жасанды интеллект орнатылған. Өзбекстан құрамасының екінші бап торуылдау кезіндегі атысқа мықтап дайындалып келгені көрініп тұр. Барын салып бағуда. Оған қоса бірінші бастаған команда мүшелері орташа нәтиже көрсеткен еді. Екінші жұп сәтті шықты. Алайда командалық ұпай есептелетіндіктен олар кестеде үшінші орынға жайғасты. Екінші орын Қытай мемлекетіне бұйырса, жеңімпаздар көшін Қазақстан құрамасы бастап тұр. Все прибыли из боевых подразделений. Барлығы да жеңіске лайықты қарсыластар. Себебі барлығы арнайы жасақ мамандары. Ресей Федерациясы, Өзбекстан Республикасы, Қытай Халық Республикасы, сонымен қатар алғаш рет Вьетнам құрамасының жауынгерлік өнерін көрдік. Кәсіби мамандар екен. Тактикалық тұрғыдан сауатты іс-қимыл жасап, барлық жаттығуларды орындап шығуда. Мұнда барлығы мығым жігіттер. Осалдарға орын жоқ. Тактикалық мерген сайысына негізінен барлаушылар мен арнайы жасақ сарбаздар келген. Қиян-кескі ұрысқа машықтанып, қалалық және далалық жеті операция орындауға машықтанған. Соңғы екі кезең жарыс қатысушылары үшін ең жауаптары күрделі болды. Жауынгерлердің барлығы назарын серіктестермен нысанаға аударды. Өйткені бұл топтық кезең. Уақыт санаулы, жүктелген міндетті көп. Бұл сайыстың артықшылығы 5 тапсырмада жеке құрам тек қорғану тәсілімен іс-қимыл жасаса, соңғы кезеңде жауынгерлер өздері шабуылға шықты. Әр іс-қимылда тактика бар. Шамамен 100 метрден астам жүгіргеннен кейін алаңның ортасындағы үй-жайды қарсыластардан тазартады. Алда шатқал бойына жасырынған жау нысанасы тұр. Оны да уақыт жоғалтпай атып түсіру керек. 300 метрдегі адам сұлбасына дәл тигізуі тиіс. Егер қиыс кетсе, айбу уақыты ретінде 60 секунд қосылады. Кезеңдегі әр қимыл тактикаға сай жасалады. Қателікке жол бердің, команданың еңбегі зая кетеді. Көлікті сүйреу, жақын қашықтыққа жүгіру, тоқтаусыз оқ ату жауынгерлерге қосымша салмақ салды. Мұнда физикалық тұрғыда мықты, психологиялық жағынан төзімділер ғана шыдас береді. Бәсекенің шешуші кезеңі дуэль. Олимпиадалық жүйе бойынша ұйымдастырылған дуэль сайысында алаңға екі команданың өкілдері бір мезетте қатар шығып жарысты. Төреші белгі бергеннен кейін команданың бірінші жауынгері автоматпен қозғалмалы ағашта тұрып 300 метрдегі нысананы атады. Екіншісі газ тымылдырықты киіп қара түсті нысананы көздеді. Қалған екі жауынгердің бірі Техас жұлдызы деген атпен танымал айналмалы нысанаға оқ жаудырды. Команданың соңғы мүшесі тапаншамен өзіне бекітілген нысананың көзін жойды. Эстафета жауынгерлердің оқ дәрі салынған жәшікті бір-біріне беру арқылы жалғасып отырды. Қай команда бірінші болып дуэль поперді құлатса, сол жеңімпаз атанды. Жалпы 5 кезеңнің нәтижесі бойынша қазақ жігіттері халықаралық доданың тактикалық мерген сайысында жеңімпаз болды. Екінші орынға өзбекстандық жауынгерлер, ал үшінші орынға Қытай сержанттар жайғасты. Әлемнің 10 мемлекетінен келген үздік жауынгерлер күрделі ұрыс жағдайына келтірілген алаңда атыс шеберліктерін шыңдап, өзара тәжірибе алмасты.
халықаралық армия 2022 ойындарының негізгі міндеті де осы болатын. Қымбат көрермен, осымен бағдарлама тәмам. Келесі жексенбіде жүздескенше.